Адамның дұрыс ойы, оның алтын сақасы. Алтын сақа. Құрметті Той Думан арнасының көрермендері, менің есімім Қуаныш Құрманбаев, әнші, композитор, аранжировщикпін. Менің алтын сақам — махаббатқа берік болу, адал болу. Кез келген отбасы, кез келген шаңырақ десек, бақытты болу үшін сол махаббатына берік, тұрақты болу керек. Мысалға айтатын болсақ, асыл дініміздің өзінде де айтылған: егер сендердің араларыңда жақсыларың кім десе, ол өзінің жан жарымен өте көркем мәміледе болған адамдар дейді. Сол сияқты біздің мына махаббаттың жан жақтама түрлері көп: ата анаға, отанға, кез келген досқа деген махаббат. Осы махаббат сақталу үшін бұл жерде тек тұрақтылық қана керек. Сол себептен махаббатқа адал және тұрақты болу керек деп есептеймін.